ассалому алейкум ақиқа дегенді түсіндіріп берсеңіз ақиқа деген сөз бұл ә, егер егер еркек бала туылса ақиқа деп екі қой сойылады, егер қыз бала төрөлсө бір қой сойылады. ушуну ақиқа деп коет кыргыздар жээнтек деп қояды пайгамбарыбыз ә, пайғамбарымыз ден солуғы ақиқаға, Дейді. Егер де эгерде кім ким акыйка қылбаса балаға қандай оору бале келген болса ал өзін өзі айыптасын деп айтқан ошондуктан бала төрөлгөндө дару ақиқа қылып, жетим ә, жесирге колунда жокторго жакындарга жақындарға ә, аш беріп дуба кылып койгон жакшы